Ал Костанай облысында биыл балаларға арналған 1200-ден астам демалыс орны жұмыс істейді. Оның 12-сі лагер, қалғандары мектеп жанынан ашылған ойын-сауық алаңдары. Жауапты мамандардың айтуынша, өңірдегі балалардың барлығы жазғы демалыспен қамтылады. Тілшіміздің репортажы. Бұл Қарабалық ауданындағы достық лагері. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған мұндағы ғимараттардың әбден ескіргендігі байқалады. Жылдағы дәстүрмен жергілікті әкімдік биылда ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізген. Отремонтированы все корпуса. Асхана, жатын бөлмелері сияқты барлық ғимарат бөліктері азды көпті жөндеуден өтті. Балаларды қабылдауға дайынбыз. Лагерде 10 күндік бір ауысымда 150 бала демалады. Барлық ауысым жолдамасы толық сатылды. Шынымен лагердің сырт көрінісі қораштау көрінгенімен, табиғат аясында серігіп серуен құруға ауыл балалары құштар. Мұнда өте көңілді. Демаламыз, ойнаймыз, билейміз. Күніне 5 рет тамақтандырады. Түрлі қызықты шаралар өткізіледі. Айта кету керек, облыс бойынша орташа есеппен лагерге жолдама құны 14 мыңнан 28 мың теңге аралығында болса, Қарабалықта бір балаға небәрі 13 мың теңге, және басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Жазғы демалыспен аудан бойынша барлық мектептердің оқушылары 100%-мен қамтамасыз етіледі. Оның ішінде аз қамтылған және көп балалы отбасылар тегін тамақтанумен қамтамасыз етіледі. Және лагерге, біздің аудан лагерге тегін жолдама алады. Ал облыс бойынша биыл 98 мыңнан астам бала жазғы демалыспен қамтылады. Ресми мәліметке сүйенсек, бұл жалпы оқушылар санының 99,5%. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.